Агроөнеркәсіп кешенінде несиелік қиындықтарға тап болған 290-нан астам шаруашылық қаржылық сауықтыру шарасының шарапатын көре алады. Осы орайда Агробизнес 2020 бағдарламасы аясында 300 миллиард теңге соманы қайта қаржыландыру қарастырылған. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Сапархан Омаров мәлімдеді. Мамандар, біздің басты мақсатымыз банкротқа ұшырау қаупін төмендетіп, 25 мыңдай тұрақты жұмыс орнын сақтап қалу деп отыр. Сауықтыру бағдарламасына салғырт қарамаған өсімдік шаруашылығының негізгі берешек үлесі 86,4%-ға тиесілі. Бүгінде Қазагро холдингі мен агроөнеркәсіптік кешен субъектілерін қаржылай сауықтыру мақсатында 2 миллиард ақш доллардан астам евробонд тартылған. Алайда диқандар ауа райының қолайсыздығына қарамастан несие мерзімдерін ұзартып, бірегей мүмкіндікті пайдалануға құлық танытпай отыр. Фермерлерге несиені қайтаруға қауқарсыз екенін дәлелдейтін құжат болса болғаны, дейді сала мамандары. Учитывая, что этот год достаточно биылғы орайының қолайсыздығына байланысты астық жинау науқанында ауыл шаруашылығы министрлігімен бірлесе отырып, диқандарға барынша жағдай жасауды көздедік. Көктем және күзгі дала жұмыстарына 13 миллиард теңге бөлініп, несиенің 3 миллиарды қайтарылды. Алайда несиелерді ұзарту жайында белсенділік байқалмайды.